Атыраудағы Дастор тас жолы бойында әкімшілік полиция басқармасының екі қызметкері Данияр Қанатов пен Роман Аймағанбетов есірткімен ұсталды. Жасын түсті, есі бар ма? Специфический запах? Бар, да? Понятолар, қарандашы? Көпшіндер бұл, да? Олардың заңсыз әрекетін есірткі қылмысымен күрес басқармасымен ішкі қауіпсіздік қызметінің мамандары әшкереледі. Жедел операция кезінде Hyundai автокөлігін тоқтатқан қызметкерлер көліктен мотоциклдің дөңгелегін алып шыққан. Онда мұқият жасырылған жасыл түсті зат табылды. Ұсталған полиция майоры мен капитан қазір уақытша қамауда. Аталған оқиға бойынша өзіндік қауіпсіздік басқармасымен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297 бабы 3 бөлімімен сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды. Бұл кісілердің біреуі деген отпускіда жүрген адам, екіншісі жұмыс уақытында жұмыста жүрген адам. Ал осыдан 3 ай бұрын ғана Жамбыл облысының Шоқпар стансасында желілік полиция қызметкерлері есірткімен ұсталған еді. Қарасораны заңсыз саудаламақ болғандарды қолға түсіру кезінде атыс болып, күдіктілердің екеуі жарақат алып, біреуі көз жұмған.